Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімімін. Бүгінгі біздің тақырыбымыз малярлық көлем, немесе мольдік көлем. Жалпы мольдік көлем дегеніміз, бұл біз білеміз, бірдей жағдайда, яғни температура және қысым бірдей болған кезде, әртүрлі заттың бір молі, бірдей көлемінде бір моль болады, бірдей моль болады. Мысалыға, 300 зат алатын болсақ, мұнда бізде оттек, мұнда бізде азот болсын, мұнда көміртек диоксиді. Олардың көлемдері бірдей болатын болса, ондағы зат мөлшерде бірдей болады. Формула бойынша N тең V бөлінген VM. Осы формула арқылы біз 1 моль кез келген заттың көлемін анықтай аламыз. Кез келген заттың 1 молі 22,4 литрға тең болады. Бірақ бұл қалыпты жағдайда. Қалыпты жағдай дегеніміз не? Қалыпты жағдай. Температура 0 градус Цельсий бойынша болса, және қысым 1 атмосфера болса, бұл бізде қалыпты жағдай деп аталады. Бұдан бөлек бізде бөлме жағдай болу мүмкін, онда температура 25 градус, және қысым 1 атмосфера болады. Бірақ барлық физикалық және химиялық газдардың есептеу тапсырмаларында біз қалыпты жағдайды қолданамыз. Онда бізде температура 0 және қысым 1 атмосфер. Осы кезде кез келген газдың 1 моль 22,4 литр көлемді алады екен. Көлемдері бірдей тұрақты болады. Осы формула бойынша VM бізде 22,4-ке тең болады. Әрқашан мына 1 моль болса, көлем 22,4 болады. 2 моль болса, ол көбейеді. Мысалыға, 1,5 моль оттектің көлемін анықтайық. VM 22,4, сонда V белгісіз. V тең 1,5-ді 22,4-ке көбейтсек, 33,6 литрға тең болады екен. Қазір осыған байланысты бірнеше есептер шығарып көрейік. Бірінші тапсырма. Көлемі 112 литр. Қалыпты жағдайда көміртек диоксидінің зат мөлшерін анықтайық. Қалыпты жағдай, қысқаша қыжы дейміз, көміртек диоксидінің зат мөлшері. Формула, осы формуланы қолданамыз. N тең V бөлінген VM. N белгісіз бізде, көлемі 112 литр. VM бізде тұрақты 22,4 литр. Литр-литр қысқарат, мұнда литр бөлінген моль. Литр-литр қысқарат, моль жоғары қарашат, 112 мен 22,4 бөлінеді, сонда N тең 5 моль. Сонда 112 литр көміртек диоксидінің зат мөлшері 5 мольға тең. Келесі тапсырма. Азот пен сутек реакцияға түседі. Аммиак бөлінеді. Реакцияны теңестірдік. Осы кезде 0,5 моль аммиак түзілу үшін қанша грамм азот алыну қажет? Азотын масын анықтаймыз. Формула білеміз. Өткен сабақтарда малярлық масының формуласын қолданамыз. M бөлінген үлкен M. Осыдан біз қазір азоттың массасын анықтаймыз. Егерде реакция нәтижесінде 0,5 моль аммиак бөлінсе, онда реакцияның басында қанша моль азот қатысты. Коэффициенттеріне сәйкес зат мөлшері пропорционал олады, яғни коэффициент 2 болғаныктан, мұнда коэффициент 1 болғаныктан, азоттың зат мөлшері аммиактікінен 2 есе аз, сонда оның зат мөлшері N азот тең 0,25 моль. Енді оның масын табамыз. 0,25-ті көбейтеміз, мұна формула бойынша малярлық массасы азоттың, әрбір атом азоттікі 14 болатын болса, молекуласы 28. Көбейтемін 28 грамм бөлінген мольге.
тең болады 7 грамм. Сонда 0,5 моль аммиак шығу үшін 7 грамм азот реакцияға түсуі қажет. Келесі тапсырма. Үшінші тапсырма. Оқушылар, сіздер үйіңіздегі кез келген бөлменің енін, ұзындығын және биіктігін есептеп көріңіздер. Және ондағы ауаның көлемін анықтаймыз. Мысалға, мен өзімнің бөлмемдікін есептедім. Оның ұзындығы 4 метр, ені 3 метр, және биіктігі 2,8 метрге тең. Жалпы көлемі 33,6 метр куб. Бұл менің бөлмемнің көлемі. Енді оны біз литрге айналдыратын болсақ, 1 литр тең 1 дециметр куб, ал 1 метр куб тең 1000 дециметр куб. Сонда 1 метр кубта 1000 литр болады екен. 33,6 метр кубта бізде 33,600 литр көлемге тең екен. Оқушылар, сонымен біз бүгін мольдік көлемді қарастырдық. Формула бойынша біз кез келген газдың 1 мольның көлемі 22,4 литрға тең екен қалыпты жағдайда. Қалыпты жағдай бұл бізде температура 0, қысым 1 атмосфер болған жағдайда. Осылайша біз кез келген тапсырмаларды формуланы қолданып есептесек болады. Осымен сабағымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар. Мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.